Таза қала мәдениетті қоғамның көрінісі. Атыраулық белсенділер демалыс күндері қала ішінде жайық жағалауында тазалық жұмыстарын жүргізді. Толығырақ Раушан Нұрболаттың бейнематериалында. Сен бүгінгі тазалық шарасына келген азаматтар жағалауды қоқыстан арылтты. Тазалық бастамасы Жасыл ел жобасы аясында Атырау облыс әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылған. Бастамаға қолдау білдірген Атырау жылу электр станциясының 40-тан астам қызметкері де қатысты. Солардың бірі Мәлік Қанатов. Ол бұл бастаманы нұсқаушылықтан дәстүрге айналдыру қажет екендігін айтады. Сенбілікке келіп жатырмыз. Бір апта осы адам осы жерде жұмыс жасап жатыр қазір. Saat 9'dan başlayıp geldik. Sodan beri osı yerde mına jayıqtın jağasını tazalağa özümüzdün kolumuzdan kelgen kömegimizdi berip jatırmız. Osınday tazalık her daim bolıp tursa jayıqımızdı taza ustasaq jağalağın şaşpay taza ustasaq jaqsı bolat. Қаланы қоқыстан арылтуда өзен бойындағы тұрмыстық қалдықтарды, экологияға зиянды заттарды жинап арнайы алаңға жөнелтті. Белсенділер қала тұрғындарының тазалыққа немқұрайлы қарамайтынын айтады. Бұл акция осы жылы толыққанды қатысып қамтылды. Жалпы жайықта жұмыскер жағалауы, жұмыскер ықшамаудан жайық жағалауы толықтай тазарудан өтті. Bugün günün осындай қиын жаңбырлы болмағанына қарамастан мекемелер келіп қолдау көрсеткеніне ризамыз. Алда уақытта осындай акциялар ұйымдастырылып, жақсы жұмыстар атқаратын боламыз. Таңғы 9-дан бастаған сенбілікке ауа райының қолайсыздығына қарамастан 200-дей адам қатынасқан. Таза қала сізбен бізден басталатынын ұмытпайық. Раушан Нұрболат Қуанышбек Бергенұлы жаңалық қызметі.